халығы біледі. Дәстүр әні деген сөздің өзіне мен дәстүр деген сөзге қарсымын мен. Өйткені неге десеңіз, дәстүрге жатады әдет құрып әндер. Беташар, сыңсу, жар-жар, қар өлеңдер. Түсіндіңіз ба? Осылардың барлығы дәстүрлі. Жыр дәстүрлі. Көне. Ал енді 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басында 19-шы ғасырда ән классикалық деңгейге көтерілді. Оның мысалы үшін Акым Затаевич мың әнін шығарды. Қазақтың мың ән жинағы деп шығарды. Көрдіңіз бе? Ал дәстүрлі ән деген нәрсе 92-ші жылдан кейін біз тәуелсіздік алғаннан кейін пайда болды мынау. Артқаны самадай беліні буса, неше түрлі ән шырқайды, бір сұйпатты жаяу болса. Дәстүрлінің деңгейінің сәл түсіп тұрғаны осы уақытта шығар енді. Ал негізі бұның өзі Бекзат Өнер бұл әншілікті осы уақытқа дейін жеткізген үлкен қайраткерлер, үлкен біздің аталарымыз Жүсіпбек, Ғарифолла, Манарбек, Әміре. Қазір мынау біріншіден ақпараттық құрал телевидение. Телевидение. Болмайтын нелерді көрсетеді. Шоуларын өздерін. Жастардың бәрін сол мына Еуропаға еліп кетіп алды. Жастарға сіздің қазіргі дәстүрлі әніңіз керек жоқ болып қалды. Тыңдағысы да келмейді оны. Кейін кезде шығып отқан әндер адамның шашиды. Айтқанда, көбінесе тойдың әндері ешқандай бір рухани ешнәрсесі жоқ әндер адамға ой тастамайды. Адамды тебірентпейтін тоғи тойдың әндері. Өнерді басқарып отқан телевидение, радионың азаматтары ойлану керек. Мысалы, соның бәрін эфирге беріп отқан сол азаматтар ғой. Шын айтқанда, сол телевидение мен радио бәрін бүлдіріп отқан. Қазақтың мақалы бар, ора берсең Құдайды өлетті. Сондықтан сол әндерді халық тыңдайды лажсыздан. Негізінде бізде қазіргі заманда Қазақстанда эстрада жағынан дамып жатыр, бірақ дәстүрлі әнді, классикалық әндерді өз орнымен келе жатыр. Иә, келсем ол дәстүрлі әншілерімізге пиар өте аз жасалып жатыр қазір. Негізінде екі бағытта да тыңдай беремін. Қазіргі таңда дәстүрлі әнді дәріптеп жүрген Мөлдір Әуелбекова, өзіміздің шабытымызда сабақ беретін Әлмұра апайларымыздың әндерін тыңдаймын.